Ал қатерлі ісік ауруына шалдыққан науқастар болашақта құлан таза айығып кетеді деген үміт бар. АҚШ пен Жапон ғалымдары қатерлі ісікті емдеудің жаңа тәсілін ойлап тауып, Нобель сыйлығын жеңіп алды. Медицина мен физиология саласы бойынша Джеймс Алиси мен Тасуку Хонзё жеңімпаз деп танылды. Ғалымдар қатерлі ісікті иммунды терапия арқылы емдеудің жаңа тәсілін ойлап шығарды. Қос ғалым қатерлі ісік жасушаларының көбеюін тежеуді мақсат етіпті. Лауреаттарға 9 миллион швед кроны, яғни шамамен 1 миллион доллар көлемінде ақшалай жүлде беріледі.